Қазырларыңызда жаңалықтар студияда Жамбыл Зинолла. Келі Түркістан шахар арқылы күллі түркі әлемінің сауда саттауын ұлғайтып, қасиетті қала тарихын жан-жақты зерттеу. Бауырлас елдерге ортақ арнайы экономикалық аймақ пен түркі инвестиция интеграциялық қорын құрып, дүниежүзілік көшпенділер ойынын өткізу. Бұл бүгін түркі мемлекеттері кеңесінің бейресми саммитінде қабылданған шешімдер. Жиын қорытындысында Түркістан декларациясы да бекіді. Онда та қандай мәселелер қамтылды, қорған қоныс байыл тарқатады. Саммит елорда уақытымен кешкі сағат 5-те басталды. Бұл жиын екі дүние есігі, ер түріктің бесігі Түркістанда өтуі керек еді. Алайда COVID өршіп, онлайн дидарласуға тура келді. Жә, саммитті мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ашты. Ашты да біздің мақсат 21-ші ғасырда түркі әлемін маңызды экономикалық және мәдени гуманитарлық кеңістіктің біріне айналдыру деді. Ал түркі өркениетін жаңғыртуды ең алдымен Яссауи мұрасымен қасиетті Түркістанды әлемге танытудан бастамақ керек. Сол себепті бүгінгі саммит Түркістан түркі әлемінің рухани астанасы деп аталып отыр. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен Түркістан қаласы түбегейлі өзгеріп, жаңа келбетке ие болды. 2018 жылы Түркістан облыс орталығына айналды. Осылайша киелі шаһардың жаңа дәуірі басталды. Тарихи қаланың 2050 жылға дейінгі бас жоспары бекітілді. Ұлылардың ордасы бірер жылда түлеуді. 7 ғасырлық тарихы бар Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің қасынан сәулеті келіскен нысандар бой көтерді. Әкімшілік іскерлік орталықта көп қабатты 177 үй салынып жатыр. Алып әуежай пайда болды. Биыл республиканың барлық аумағымен әуе байланысы орнайды. Өзге елдерге де бағыттар ашылады. Ташкент пен Түркістан арасына жоғары жылдамдықпен жүруге мүмкіндік беретін темір жол төселеді. Нәтижесінде саяхатшылар екі ортада еркін қатынайды. Хош, жиында сөз алған елбасы, түркі кеңесінің құрметті төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев бірнеше ұсынысты ортаға салды. Біріншіден, менің ұсынысыммен түркі әлемінің келешегі 2040 атты құжат уақыт тұрғысына дер кезінде әзірледі деп есептеймін. Бұйыртса, бұл құжатты біз биыл күзде Түркияда өткізу жоспарланған кезекті саммитте қабылдайтын боламыз. Екіншіден, Бакудегі саммитте мен кеңесті ұйым деңгейіне көтеруді ұсынған болатынмын. Сол маңызды ұсынысты қолдаған үшін барлық тараптарға алғысымды білдіремін. Мен құрметті төраға ретінде жаңа ұйымға көмек пен қолдау көрсетуге әрқашанда дайынмын. Үшіншіден, экономика саласында өзара сауда мен инвестиция көлемін ұлғайту үшін зор әлеует бар. Әзірбайжанның аумақтық тұтастығын қалпына келтіруі және Ресейдің қолдауымен қол жеткізген Баку мен Ереван арасындағы бейбіт келісімдер ұлы жібек жолын қайта түлетіп, Каспий теңізінің рөлін арттырады. Қытайдың бір белдеу бір жол бастамасының артықшылығын елдерімізді тиімді пайдалану үшін жаңа мүмкіндіктерге жол ашады. Транс-Каспий халықаралық көлік дәлізі, немесе Туран дәлізі, Европа мен Азия арасындағы ең қауіпсіз қысқа сауда жолына айналып келеді. Қазір COVID-тен сақтанатын бір жол бар. Ол вакцина. Елбасы 4-ші басымдық ретінде осы екпенің маңыздылығын атады. Ал 5-ші басымдық мәдени-гуманитарлық байланысты жаңғырту. Мен мыңжылдықтардан тамыр тартқан терең тарихымыздың, тіліміздің жақындығын ескере отырып, бірыңғай ақпараттық кеңістік қалыптастыруды ұсынамын. Осы ретте тарихи кинотуындылар менен ортақ сериалдарды бірлесе жасағанымыз қисынды. Сондай ақ, латын әліпбиіне көшудегі ортақ жүйе мен оны қолданудағы бірізділік ақпарат алмасудағы мүмкіндігімізді арттырар еді. Жаһандану ықпалы менен жастарымыздың рухани төл құндылықтарымыздан алыстамауы үшін оларды жаңа рухта түркілік танымда тәрбиелеп, заманауи озық білімге тартқанымыз жөн. Жалпы қазіргідей алмағайып заманда ауызбіршілігіміз мықты боламыз десек, түркі интеграциясы аясында бірігудің маңызы зор. Биылғы саммит пандемия жағдайында өтіп жатқанын айттық. Осы орайда президент Қасым-Жомарт Тоқаев жиында коронавирус салдарын жоюдың бірнеше жолын айтты. Мемлекет басшысы бірігіп, бір-бірімізге қолдау көрсетсек, қауіпті індетке қарсы тұрамыз деді. Негізгі ірі мемлекеттер арасында қайшылықтар туындап,
вакциналық қартығыз басталып кетті. Біріккен ұлттар ұйымы да осындай күрделі жағдайда өз әлеуетін көрсете алмады. Біріккен ұлттар ұйымы Бас Ассамблеясының 75-ші сессиясында Қазақстан биологиялық қауіпсіздік жөніндегі халықаралық агенттік құру туралы бастама көтергені белгілі. Сіздер осы тың идеяны қолдайсыздар деп сенемін. Агенттік болашақта биологиялық қатердің алдын алуға және қауіпті дерт бойынша мәлімет алмасуға мүмкіндік берері сөзсіз. Әлем былтырдан бері экономикалық дағдарыс қыспағында, түрік елдеріне де оңай тиіп жатқан жоқ. Өзара тауар айналымы былтыр 11,2% азайып, 7 миллиард долларды құрады. Қайта еңсе тіктейтін мүмкіндіктің бірі Түркістан. Ежелгі ясы шаһары заманауи үлгіде экономикалық аймаққа айнала алады. Түрік әлеміне ортақ тағы бір түйткіл су ресурстарының жетіспеушілігі. Саммитте президент осы жайтқа да тоқталды. 9 жолдың торабында орналасқан Түркістанның инвестициялық және сауда экономикалық мүмкіндігі зор. Оның қомақты табиғи ресурсын, адами капитал мен туристік әлеуетін ескеріп, Түркістан өңірінде түркі елдерінің бірлескен арнайы экономикалық аймағын құруды ұсынамын. Бұдан бөлек су энергетика саласы қатынастарымыздың тағы бір құрамдас бөлігі. Осы орайда өздеріңізбен бірлесе гидроқұрылымдар салу жобаларына атсалысуға дайынбыз. Осыдан бірнеше жыл бұрын түркі инвестиция интеграциялық қорын құру жөнінде бастама көтерілген. Бұл бауырлас елдерге ортақ алғашқы қаржы институты болатын. Сол арқылы жасанды интеллект, интернет саудасы, ауқымды деректерді өңдеу сынды инновациялық жобаларды жүзеге асыруға мүмкіндік туады. Демек, болашағы һәм қажеттілігі зор жоба. Бастама түрік елдерінің басшыларына пысықтауға ұсынылды. Бастаманы барлық мүше мемлекеттер пысықтаған соң, оның штаб-пәтерін Астана халықаралық қаржы орталығында орналастыруды ұсынамын. Астана қаржы орталығы халықаралық деңгейдегі қаржы институттарының өздік тәжірибесі мен заманауи мүмкіндіктерін біріктірген бірегей алаң. Мұнда ислам банкингі және сұқық құрылдары кеңінен қолданылады. Бұл ұйым түркі елдеріне кең көлемде инвестиция тартуға жол ашатын ерекше құрылым болмақ. Қазақстан Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық университетінен түркі елдеріне 50 грант бөледі. Оны Яссауи стипендиясы деп атайды. Мемлекет басшысы бауырлас елдердің жастары үшін осындай мүмкіндік ұсыну жөн деп шешті. Бұл киелі шаһарды күллі түркі әлемінің рухани астанасына айналдырудың жолы. Одан кейін қаланы археологиялық және ғылыми тұрғыда зерттеу жұмыстары қарқын алады. Іргетасы орта ғасырда қаланған Түркістан шаһары археологиялық және ғылыми тұрғыда әлі толық зерттелген жоқ. Сондықтан Түрксой мен Түркі академиясының Түркістан өңірінде археологиялық ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізуге баса мән беруі өте орынды. Бұдан бөлек тамырластық символы ретінде Түркістанда халықтарымызға ортақ сәулет нысанын салсақ құба-құп. Түркі тілдес мемлекеттердің ынтымақтастық кеңесінің 8-ші саммиті биыл қарашада Ыстанбұлда өтеді. Мұны саммитке қатысқан Түркия президенті айтты. Бұдан бөлек Режеп Тайып Ердоған кеңес жұмысына қарқын қосуымыз керек деді. Көлік және жүк келісіміне қол қоюды жылдамдатуымыз керек. Кеңес соңғы 12 жылда халықаралық беделге ие болды. Енді кеңес халықаралық ұйым мәртебесіне ие болу қажет. Міне Түркиядағы саммитте осы тұрғыда арнайы құжат қабылданады деген үміттеміз. Кеңестің кеңсесі Еуропада Будапештте ашылды. Бұл өкілдік кеңестің жаһандағы рөлін арттырады. Өзге елдер де біздің кеңеске бақылаушы ретінде қосыла алады. Режеп Тайып Ердоған 2022 жылы Түркияда дүниежүзілік көшпенділер ойыны өтетінін де атап өтті. Мұндай шешім 2016 жылы Қырғызстанның Шолпан Ата қаласында Түркі кеңесінің 6-шы саммитіне қабылданған еді. Ал Өзбекстан президенті Түркі кеңесі елдерінің даму банкін құратын кез келді деді. Өйткені әлеуетті бірлесе қолдану уақыт талабы. Бұдан бөлек өзбек басшысы Түркі кеңесі елдерінің транзиттік мүмкіндігін арттыруды ұсынды. Түркістан түркі тілдес елдердің тарихына алтын әріппен жазылған. Бұл қала түркі өркениетінің негізі. Мұны жиында сөз алған қырғыз басшысы айтты. Президент ретінде саммитке алғаш рет қатысып отырған Садыр Жапаров түркі кеңесі бізді жақындастыра түседі және бұл дұрыс деді.
Осы кеңес арқылы экономикалық, мәдени, гуманитарлық және әлеуметтік мәселелерді шешу үшін көп тарапты қатынастарымызды жалғастыруымыз керек. Елдеріміз коронавирусты еңсере алады деген үміттемін. Бір-бірімізге көмек көрсетіп, түрлі көп тарапты жобаларды жасасақ деген ұсыныс бар. Түркі кеңесі инвестициялық қор жасауды ұйғарды және бұл өте маңызды жоба дер едім. Бұл жолғы саммит Түркістан декларациясының қабылдануымен ерекшеленді. Түркі кеңесін толыққанды ұйымға айналдыру жөніндегі ұсыныс та бекіді. Бұл өңірлік және жаһандық мәселелер бойынша түркі елдерінің көзқарасы бір әрі қадамы нық екенін көрсетеді. Сондықтан барлық бастама, ұсыныс, пікір аталған декларацияға енгізілді. Енді бауырлас елдер оны бірлесіп жүзеге асырады. Басында саммитті ашқан президент Қасым-Жомарт Тоқаев жиынды осылай түйіндеді. Қорған Қонысбайұлы, Рауан Мыңбаев, Дастан Сейілханұлы, Жандос Битабаров, Құдайберген Айымырза, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24. Коронавирусқа қарсы отандық вакцина өндірісі осы айда басталады және алғашқы партия сәуір айының соңында дайын болмақ. Бұл туралы биологиялық қауіпсіздік проблемалары ғылыми зерттеу институтының бас директоры Күнсұлу Закария мәлімдеді. Ал Қаз-Ковитин вакцинасы клиникалық сынағының 3-ші кезеңін шілденің 9-ында аяқтау жоспарланып отыр. Ғылыми зерттеу институты мен СК фармация арасында Қаз-Ковитин вакцинасын жеткізуге шарт жасалды. Алғашқы партия 50 мың дозадан айына 500 мыңға дейін жеткізіледі. Қазақстандықтар Қаз-Ковитин вакцинасын биыл сәуір айының соңында алады. Бұл кезеңдерде халықты жаппай вакциналау басталады. Отандық ғалымдар әзірлеген Қаз-Ковитин вакцинасы ең алғаш сериал қатшалмандар мен макакаларға егіліпті. Ал осыған дейін зерттеу жұмыстарының алғашқы екі кезеңі өткен жылдың қараша айында аяқталған. Оған 200-ден астам қазақстандық қатысты. Алғашқы екі фазаның нәтижелері Қаз-Ковитин инактивтендірілген вакцинасының қауіпсіз екенін, сондай-ақ антиденелер қалыптастырып, жасушалық және гуморальдық иммунитетті индуктациялатынын көрсетті, дейді мамандар. Все страны мира идут на беспрецедентные шаги. Әлемнің барлық елдері бұрын-соңды болмаған қадамдарға баруда. Көбі әдетте зерттеулердің жалғасуына байланысты 3-ші кезеңді күтпейді. Ресейлік вакцина 3-ші кезең бойынша зерттеуден өткен. Біздің отандық вакцинамен ұқсас. Қаз-Ковитин зерттеулерінің 3-ші кезеңі өткен жылдың 90 айында басталды. Ол 9 шілдеге дейін жалғасады. Оған 3000 ерікті қатысады. Сынақтар аяқталғаннан кейін алынған деректер 20 күн ішінде өңделеді. Содан кейін Денсаулық сақтау министрлігіне ұсынылады. Біздің 60 жылдан астам тарихы бар институтымыз Жамбыл облысы Қордай ауданы Отар ауылының маңындағы 40-ші әскери базада орналасқан. Қауіпті және аса қауіпті штамдарды зерттеумен айналысатын осында институт көп тұрғыны бар елді мекендерден алшақ орналасу керек. Бүгінгі таңда осы институттың ғалымдары 60-тан астам әр түрлі вакцина мен тест жүйелерін ойлап тауып, қолданысқа енгізді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының тізіміндегі басқа кандидат вакциналармен салыстырып қарасақ, бірінші және екінші фазаның, екінші және үшінші фазаның арасында рекордтық мерзім қысқа болған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының тізімінде әлем бойынша 268 кандидат бар десек, біздің Қаз-Ковитин 3-ші фазаға дейін жетті, 14-ші болып отыр. Бұл жұмыстың үлкен нәтижесі деуге болады. Дәл осы әзірлемеге патент берілді. Қазақстандық вакцина арнайы сақтау шарттарын қажет етпейді. Оны тоңазытқышта плюс 2-ден плюс 8 градусқа дейін температурада тасымалдауға болады. Бұл вакцинаны елдің барлық аймақтарына жеткізуге мүмкіндік береді. Нұрбек Байбосын, хабар 24. Сәуір айында елге 2,5 миллион доза вакцина келінеді. Жазға дейін 6 миллион қазақстандық коронавирусқа қарсы екпе алып үлгереді. Денсаулық сақтау министрлігі депутат Ирина Унжакованың вакциналау баяу жүріп жатыр деген сауалына осылай деп жауап қатты. Хабарламада бүгінгі күні 300 мың адамның екпе салдырғаны жазылған. Естеріңізге салайық, былтыр бір ай ішінде 2,5 миллионға жуық адамға тұмауға қарсы вакцина қойылды. Биылда көзделген жоспар орындалуға тиіс. Ол үшін Қарағанды фармацевтикалық кешенінде екпе әзірлейтін алаң іске қосылып, оны салатын медициналық кабинеттер көбейді. Үкімет халықты вакциналау үшін барын салып жатыр делінген құжатта. Қарағанды облысының Жезқазған, Сәтбаев және Ұлытау ауданын экологиялық дағдарыс жағдайына дейінгі аумақтар қатарына енгізу керек. Себеп аталған өңір Байқоңыр ғарыш айлағына іргелес жатқандықтан қатерлі ісік аурумен ауыратындар саны артты.
Бұл туралы бүгін мәжіліс депутаты Арман Қожахметов үкімет басшысына жолдаған сауалында айтты. Бұл тарапта мамандар пікір қандай? Әріптесім Дәуренбек Бағдаулетұлы айтады. Қазақстанда соңғы 10 жылда 3 мәрте ғарыш кемесінің апаты болып, салдарынан тонналаған гептиль отыны айналаға жайылды. Ауа мен топырақ және судан сандаған сынама алынғанымен келтірілген нақты зиян көлемі белгісіз. Есесіне, гептиль жерге сіңіп, жерасты сулармен араласып кету қаупы жоғары. Мысалы, гептильдің 1 микрограммы 1 литр суға араласса, оны ішкен адам жан тәсілім болады. С момента запуска. Байқоңырдан 1959 жылдан бері ғарыш кемелері шырылғаннан бастап, Қазақстан Алтай Республикасы және Алтай өлкесі аумағына 600-ден астам зымыран құлаған. Жоғары уыттық оқыстың жалпы салмағы 3000 тоннадан асады. Гептиль және одан ыдыраған бөліктер су мен топыраққа тереңеніп, жерасты суларына жетеді. Осылайша улы қалдық су құбырлары арқылы жергілікті тұрғындарға жетеді. Сондай-ақ мұндай топырақта өскен өсімдіктерде улы заттарды бөледі. Бұл адамдарға орасан зор зиян тигізбек. Ал қарағандылық экобелсенді Дмитрий Калмыков болса, депутаттың ластану мен зымырандардың құлайтын жері туралы ақпарат беру туралы өтініші өте орынды деп есептейді. Себебі ақпарат ашық болмағандықтан ел арасында үрей басым, ал нақты жағдайды ешкім білмейді. Эколог ретінде аталған аудандарды экологиялық дағдарыс аумағы қатарына енгізуге қарсымын. Егер ол жер адам денсаулығына зиян болса, ондағы тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіру керек. Бірақ алдымен біз қауіптілік деңгейін біліп алуымыз керек. Алайда ондай ақпаратты ешбір жерден таппайсыз. Тіпті жергілікті әкімдіктерде қауіпті аймақ деген карта жоқ. Тиісті ақпарат болмағандықтан нақты шаралар жасалмай, сөз жүзінде қала береді. Олай дейтінім, осыдан тұп тура 10 жыл бұрында мәжілісте осы сұрақ көтерілген, бірақ өзгерген ештеңе жоқ. Зымыран ұшса жыларман болатын өңірдің бірі Қызылорда облысы. Тек Арал өңірінде соңғы жылдары онкологияға шалдыққан балалар саны 2 есеге көбейген. Қазір облыста онкологияның әртүрлі формасымен ауыратын 200-ден астам бүлдіршін диспансерлік есепке алынған. Ең бірінші орында қанның қатерлі ісігі деп аталынады. А екінші орында бас миының қатерлі түзілістері. 10 жылда бір рет кездесетін лейкоз аурулар болса, қазір бір жылдың ішінде бірінші анықталатын лейкоздар 10-ы кездеседі деп айтуға болады. Атап өткеншін, қазір Қарағанды облысы онкологиялық аурулар ең көп анықталатын 5 облыстың қатарында. Өңірде 21300 адам қатерлі ісікке шалдыққан, оның 136-сы бала. Бірінші кезекте өкпе, кейін асқазан және үштікте сүт безі обырына шалдыққандар тұр. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Сайлау Игілік, Фаслан Демесбаев, аймақтағы тілшілердің көмегімен, хабар 24. Петропавлда күнігіше рейске шығып, жүйткіп жүрген жаңа автобустар жоғалып кетті. Былтыр жергілікті билік сүйіншілеп, 100 қоғамдық көлікке тапсырыс берген болатын, қаңтар айында қалаға алғашқы жетеу жеткізіліп, жолаушыларға қызмет көрсете бастады, бірақ көпке ұзамай ғайып болды. Сөйтіп автобустар қайта кетті. Оны әріптесім Айдарбек Айтмұхамбетұлынан білейік. Петропавлдағы автобустардың жағдайы бұрыннан сын көтермейді. Айта-айта жауыр болған мәселе, жағдайын жүргеннен сұрадық, көпшілік былай дейді. Состояние автобусов, конечно, оставляет желать лучшего, потому что неухоженные, грязные, особенно вот весной, и не только снаружи, и внутри не моются. Қалада жаңа автобустар болады деген. Соны енді біз ана халық көрмейді. Қайда жүрген, қайда тұрғанын. Рас, қаңтар айында петропавлдықтарда 7 су жаңа автобус тасый бастады. Жолаушылар қуанды, қоғамдық көліктер кең әрі ыңғайлы. Не керек, кейін көзден ғайып болды. Келді кетті. Мына видеода біреулер жаңа автобустарды жүк көлігіне тиеп әкетіп жатыр. Бұл жергілікті тұрғындардың ашуызасын тудырды. Петропавлск. Ваш автобус уже Астану проезжает. Шенеуніктер осындай 100 автобус сатып аламыз деген, бюджеттен 5 миллиард теңге де бөлінді. Қоғамдық көліктер ең алдымен тест-драйвтан, яғни сынақтан өтуі тиіс. Содан сүрінген. В ходе тестовых заездов. Сынақ кезінде автобустардан бірнеше техникалық ақау анықталды. Енді өндіруші компания оларды кері қайтарып, жөндеп шығарады. Қазір сатып алу туралы келісім шартқа қол қойылды. Алдын ала ақша саударылды. Бір автобус 40 миллион теңге тұрады. Қоғамдық көліктер кәсіпкерлерге лизингке беріледі. Ниет білдірген тасымалдаушылар оларды маусым шілде айларында күтіп отыр. Бұл жол ақысына әсер етпейді, шенеуніктер. Қазір ол 80 теңге. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Петропавл, хабар 24. Қазақстан мен Ресей ерекше қорғалатын аймақтарды дамыту жайында келісіп, тиісті құжатқа қол қойды. Бағдарлама 2021-2024 жылдарды қамтиды. Оның аясында қос тарап қолдағы бар ақпаратпен бөлісіп, өзара тығыз жұмыс істейді.
Марқакөл мен Катун табиғи қорлар арасындан тымақтастық орнатылады. Екі мемлекеттің мамандары бір-біріне қоныс аударатын жануарлар туралы мәліметтер жібереді. Сонда Қазақстанның геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағалиев гидрологиялық ахуал жайында ақпаратпен өзара бөлісу қажеттілігінде алға тартты. Түркістанда қызғалдақтың жаңа сұрпы гүлдеді. Былтыр күзде Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық Қазақ Түрік университетінің ботаникалық бағына осы гүлдің 3000 түбі егілген болатын. Енді университет ғалымдар қызғалдақтың бұл түрін ел бойынша егіп, тұқымын көбейтуді мақсат етіп отыр. Түркістан қаласының тұрғындары мен қонақтары қызғалдақтың жаңа сұрпын университеттің ботаникалық бағынан тамашалай алады. Мұнда жаңадан қауызын жарған жауқазының 3000 түбі жайқалып тұр. Гүлдің жаңа түрін өсіріп, күтім жасау үшін университеттің ғалымдары 6 ай бойы тынымсыз еңбектенгендерін айтады. Біз әрине күнделікте қызғалдақтың мысалы сол тамыр шығарудан бастап динамикасын зерттедік. Тамыр қалай шығып жатыр, оған қандай температура керек, тәулігіне неше сантиметр өсіп жатыр. Оған жағдайды жасағанда ғана қажетті болған күнге гүлдету мүмкін. Бүгін күнде мынандай қызғалдақтарымыз гүлдеп тұр. Яғни біздің жұмысымыздың нәтижесі міне көзге көрініп тұр. Қазақ даласы қызғалдақтың отаны саналады. Оны ғалымдар да дәлелдеген. Тіпті қызғалдақ Еуропаға Ұлы Жібек жолы арқылы Қазақ даласынан жетті деген де деректер бар. Оны елбасы өзінің Ұлы даланың жеті қыры мақаласында да ерекше атап өткен. Осын ескерген голландық ғалымдар ерекше сұрыптағы бірнеше жауқазын түрін ойлап тауып, елімізге сыйға тартқан болатын. Сол сұрыптың пиязшығы енді Түркістанда өсірілуде. Ғалымдар гүл өсірудің заманауи технологияларын игерудің арқасында жауқазынның 7 сортын өсіріп гүл ашқызды. Басқа гүлдерге қарағанда қызғалдақты өсіру өте қиын. Өйткені бұған температуралық жағдай керек, ылғалдылық жағдай. Мұның барлығы уақытында жасалмаса, бұл гүлдер өліп қалады, не болмаса арман қарай дамымайды. Сондықтан сол өсіру технологиясын игеріп, міне биыл бірінші осындай нәтиже алдық. Енді біздің ары қарай мақсатымыз осы қалған гүлдерді жалпы Қазақстанға таратып отыру. Университет ғалымдары қызғалдақтың бұл түрін жаппай өсіруді қолға алмақ. Сондай-ақ жаңа сұрыптарын шығару үшін зерттеу жұмыстарын жүргізуде. Жалпы ғалымдардың айтуынша, әлемде қызғалдақтың 3000 түрі бар. Соның 35-і Қазақстанда кездеседі. Ал оның 12-сі тек Қазақ даласында ғана өсетін түр болып саналады. Грейг қызғалдағы Түркістан облысының Қазығұрт, Төлеби, Бәйдібек аудандарында кездеседі. Әсіресе ең көп өсетін жері Түлкібас ауданының Шұбайқызыл шоқысы. Мұнда жылда қызғалдақ фестивалі өтеді. Бұл жер мемлекет қамқорлығында болу үшін Сайрам-Өгім ұлттық паркінің қарамағына берілген. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашыбекұлы, Хабар 24, Түркістаннан. Мысырда патшайымдар мен перғауындар сепкен ежелгі әтір қолданысқа қайтадан енгізіледі. Негізі бұл жоба 3 жыл бұрын қолға алынған, ғалымдар осы мақсатта қазба жұмыстарын жүргізіп, байырғы көсемдердің тұрмыс тіршілігі мен сән ерекшеліктерін зерттеді. Ал бір жыл бұрын іске еріктілер қосылып, Клеопатра мен Нефертитидің әтір суларын қалпына келтіруге кірісті. Айрықша жоба туралы тілшіміз баяндайды. Мысырда ерекше әтір жасап шығару жобасы іске қосылып жатыр. Ғалымдардың пайымдауынша, ежелгі Мысыр елінің көне қаласы Иіссу отаны болған екен. Археологтар сұйықтықты 3 жыл бұрын ескі парфюмерлік бөтелкелердің сынықтарынан тапқан. Сол сәттен бастап жергілікті химиктер мен парфюмерлер хош иістерді қайта өндіруге кіріскен. Ежелгі Мысырда өткір және тұрақты иістер сәнді болған. Ел патшайымдары қолданған әтірлердің құрамына даршын, кардамон және зәйтүн майы қосылған екен. Мұндай жиындықты әзірлеуге тек кәсіби парфюмерлерге рұқсат етілетін. Клеопатра ханшайымы табиғи афродизиак негізіндегі әтірлерді ұнатқан. Оның құрамына сандал ағашынан, лавандадан және бергамоттан жасалған хош иісті майлар кірген екен. Бұрын мамандар скипидарлы шайыр мен гальбанумды белсенді қолданған. Енді міне әтір жасап шығарушылар ежелгі иіс суларды қайта-қайтаруға талпынып жатыр. Парфюмерия әзірлеу технологиясы бізге әлі белгісіз. Біз майлардың құрамын анықтадық, қалайда көптеген дереккөздерде патшайымға арналған бір бөтелке әтір өндірісі бірнеше жыл қажет еткен екен. Сонымен қатар тұнбалар түрлі температурада өзгеріп, отқа қайнатылғандығы анықталды. Тарихшылар ежелгі әтірді жасаудың әдісін қайтаратын болса, жаңа бренд пайда болатыны сөзсіз. Айта кетерлігі, жоба Мысыр көне істер министрлігінде қарастырылған. Әнелі Еділқызы, Дмитрий Лукша, Хабар 24, Мысыр. Әзірге айтарымыз осы, ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.